Дәл қазір өте қызықты тақырыпты қозғайын деп отырмыз. Қаржылық сауаттылықты арттыру, инвестиция салу, табысты молайту жолдарын білесіздер ме? Жалпы, енді барлық байығысы келеді ғой негізінен. Енді жұрт аузына жүрген криптовалюта, биткоин деген біз не? Ендеше студиямыздың мейманы осы тақырыптың нағыз маманы, белгілі трейдер, инвестор Думан Ерқанат. Бүгін таң шолпанда ендеше қарсы алайық. Думан, қош келдіңіз. Ассалаумағалейкум, қайырлы таң. Рахмет. Қош келдіңіз, келдіңіз, төрлетіңіз. Көңіл күй қалай? Жақсы, керемет. Енді бүгін Думан сізді жерден жай шақырып отырған жоқпыз. Себебі енді әлемде орын алып жатқан түрлі жағдайларға байланысты заманмен бірге жылжу керек алға қарай. Қазір криптовалюта бар, түрлі мысалы NFT бар, мен білмейтін көптеген дүниелер бар негізінде. Мен өзімді қаржылық сауаттылығым өте жоғары деп айта алмаймын. Енді инвестиция деген түсінікті енді. Инвестиция оны бізге үйретті. Ал трейдинг. Трейдинг дегеніміз не? Менің білуімше биржада сауда жасау. Е? Қарапайым адам биржада сауда жасай ала ма? Әрине. Жалпы трейдинг дегеніміз акцияларды, құнды қағаздарды алып сату. Әлемнің ірі компанияларының құнды қағаздарын алып, ұзақ уақытқа немесе қысқа уақытта алып сатуды трейдинг деп атаймыз қысқаша. Ал оны қай жерде істей аламыз? Енді қолмен ұстап көре алмаймыз ғой. Бір платформа бар ма? Жалпы кез келген адам әлемдік ірі компаниялардың құнды қағазын алып сату үшін біріншіден брокерлық компаниядан шот ашу керек болады. Банкіден шотыңыз ашқандағыдай бірдей процесс. Шот ашқаннан кейін олар платформасы беріледі сізге, сол платформасы арқылы сіз алып сата аласыз. Кез келген уақытта кез келген адам жасай алады. Ол жағы керемет екен. Бізге нақтырақ түсіндіріп бере аласыз ба? Әрине. Сіздерге дайындаған кішкентай презентациям бар. Мен да сізге көмектесуге дайынмын. Жақсы, ендеше кезек берейік. Қымбатты көрермен, мұқият тыңдаймыз. Жақындаңыздар. Ал көріп тұрғандарыңыздай, бұл әдейі күрделі бастадым. Көп адамдар жалпы бұл биржа деген, трейдинг дегенді бір аспандағы ай секілді, бір Wall Street, кинодағыдай елестетеді. Мен солай ойлаймын, мысалы. Солай ойлайсыз. Сол үшін дайындадым әдейі, бірақ негізінде біз компанияларды үшке бөлеміз. Бұлар енді қоғамдық компаниялар, барлығымыздың білетін, ұстап жүрген компаниялардың бірі. Мысалы, оларды капитализациясымен немесе акцияларының санымен үшке бөлінеді. Кішкентай, орташа немесе жоғары деп. Біз көбінесе орташа және жоғары компаниялармен жұмыс жасаймыз дегенді көрсеткім келді бұл жерде. Бірақ мен келесі слайдта сіздерге ең басынан оңай түрде бастауға бір слайд дайындап қойдым. Бұл жерде жалпы биржа нарығы қалай жұмыс жасайды деген. О, міне, қызық. Сіз мысалы қалым, клиентсіз. Бұл жерде компаниялар бар, барлығымыздың білетін компаниялар. Tesla, Amazon бола ма. Осы компаниялар бізде жалпы Қазақстанда IPO деген процесс көбірек таралған. Халықтық біледі IPO деген. Негізі IPO деген сөздің мағынасының өзі Initial Public Offer, яғни жеке компания қоғамдық компанияға айналып атқан процесс. Бұны негізі базар деп айтсақ та болады. Қарапайым базар. Яғни жеке компания өз акцияларын қоғамға сатады. Сатады. Соның жаңағы несін алады, мүмкіндігін алады. Ол үшін олар қор биржасына өтіп, рұқсатын алғаннан кейін оларға IPO деген процесс ашылу арқылы қоғамдыққа жаңағы құнды қағаздарын сата бастайды. Солмен ақша жасайды және ақшасымен компаниясын үлкейтеді. Сіз кез келген брокерлық компанияға шот ашу арқылы сіз осы қор биржасына кіріп, яғни жаңағы базар десек, базарға кіріп, сіз кез келген компанияның акциясын алып немесе сата аласыз. Бізде туындайтын сұрақ, ресми тіркелген қанша брокерлік компания бар? Дәл қазіргі жағдайда Қазақстанда ең мықтысы компания Freedom Finance, оны жалпы халық біледі. Және де бірнеше банкілер бар, ұзақ уақытқа инвестиция жасауға ыңғайлы. Сол жерге кіріп, сол жерде шот ашып, ресми тіркеле аламыз. 100%. Содан кейін ары қарай жәйменеп саудан бастай аламыз, е? Инвестиция бастауға болады, немесе алып сатуды бастап кетсеңіз болады. Кез келген уақытта кез келген адам. 18 жастан жоғары. Түсінікті. Келесі слайдқа көшейік ендеше. Бұл жерде мен сізге көрсеткім келді. Мысалы, S&P деген S және P 500 бұл жалпы Америка қор биржасы десек те болады. Американың топ 500 компаниясының, ең мықты 500 компаниясының жиынтығы. Индекс деп аталады. Бұның енді 10 жылдағы өсімін көрсетіп тұрмын. 249% өскен. Жалпы жылдық потенциалы 12% деп есептелінеді. Бірақ та бұл доллармен. Біз не үшін доллармен айтып жатырмыз? Өйткені бізде дүние жүзінде 1%-тен артық сізге депозит, 1%-тен артық беретін банк жоқ. Сондықтан біз Америкада мысалы биржаға көп инвестиция жасайды.
Мысалы астындағы Exxon деген бұл барлығымыздың білетін Chevron, Exxon деген компания бар. Қазақстанда мұнай не болғандықтан. Бұл 120% тек биылғы жылдың 2022 жылдың өсімі. Бұл енді қазіргі ситуацияға байланысты. Мұнай бағасы қатты өскен, сондықтан 120% мысалы соңғы 4 айда уже өсіп кеткен. Бұл жерде мен не көрсеткім келіп тұр? Жалпы біз биржа нарығына инвестиция жасау арқылы көп ақшамызды дұрыс менеджмент жасау басқара алады екенбіз. Енді осы туындайтын сұрақ осы тұрғыда, біз дұрыс басқара аламыз, бірақ біз қалай үйрене аламыз, немесе жаңағы ресми тіркелген брокерлерге акцияларымызды тапсырамыз ба? Осы турасын айтып өтсеңіз. Мысалы мен қарапайым, қалай айтсақ болады, клиентпін, жаңа өзіңіз айтқандай тұтынушымын, кірдім, брокерлік компания арқылы тіркелдім IPO-ға, мысалы менің алдымда 500-300 компания тұр, әртүрлі акциялармен, мен қайсын таңдауым керек. Маған кім көмектеседі? Өте жақсы сұрақ. Негіз бұл жерде сізде екі түрлі вариант бар. Біріншісі болғанда сіз білім аласыз. Өзіңіз білім жинау арқылы, мысалы мен Американың Wall Street-тің ең мықты фирмаларын бірі S&P Capital-дан білім алдым. Сол сияқты сіз білім аласыз және сол білім арқылы сіз өзіңіз инвестицияңызды өзіңіз басқарасыз. Қай компанияда қалай деген отчеттар оның барлығы ашық түрде болатын болғандықтан, өйткені ол қоғамдық компаниялар. Бүткіл информацияларын сізге ашық түрде береді. Мысалы мен үйретумен тағы қосымша айналысам. Немесе екіншіде брокерлік компанияларға сіз ақшаңызды басқаруға бере аласыз. Олар сіз үшін дұрыс компанияларға инвестиция жасау арқылы өздерінің азғантай комиссияларын алады. Яғни брокер бұл жерде енді туындайтын сұрақ өзінің пайдасы үшін жұмыс істей ме, әлде клиенттің пайдасы үшін жұмыс істей ме негізі? Ол енді жалпы кез келген бизнес пайда үшін жұмыс жасайды. Сондықтан ол бизнес болғандықтан ол пайда үшін жұмыс жасайды. Бірақ ол жерде рисксін сіз аласыз, бірақ олар сізге максималдық түрде дұрыс инвестиция жасауға тырысады. Көп жағдайда прокурор компаниялар былай жақсы жасауға негізі тырысады. Тек пайдасы аз, көп деген болмаса. Риск ол әрдайым бар. Кез келген нәрседе риск бар ол. Түсінікті. Келесі сайтқа өшек онда. Осылай сұрақтарымызды қойып отырған қымбатты көрермен, сіздің де көкейіңізде сұрақтар осындай бәлкім. Ал өсу потенциалы жоғары 5 компания дейді. Бұл жерде мен жалпы ұзақ уақытта меңзедім деп айтсам болады. Себебі қысқа уақытта жалпы алып сату ол кішкене басқаша. Оның стилі, стратегиясы, жалпы рискісі басқаша болады да, ұзақ уақытқа кішкене басқалай. Бұлар ұзақ уақытта өсетін потенциалы бар. Мысалы, Elon Musk-ның Tesla, Apple, барлығымыздың білетін iPhone шығаратын компания, Amazon, Meta ол бұрынғы Facebook. Қазіргі біздің WhatsApp-тың өзі, Instagram-тың өзі Facebook-тың компаниясы. Сондықтан Meta, бұл қазіргі жағдайда Meta деген үлкен әлем пайда болды. Meta ғаламшар. Ғаламшар. Солар қазір қатты соған мән беріп, фокус беріп отқандықтан, солар қазір өте жақсы потенциал бар. Және Airbnb, бұлар үйді жалдауға беретін. Енді қараңыз, бұл жерде айтып отырсыз ғой енді, ұзақ уақытта потенциалы бар деп. Мысалы, мен Tesla-ға немесе Apple-ға ақша салдым деген, акциясын алдым. Қанша жыл күтуім керек шамамен мен ол ақшадан пайда алу үшін? Енді бұл жерде менің түсінуім бойынша акция деген бұл пассивті кіріс қой негізінен. Оны салып қоямыз, одан кейін күнделікті ол жерде айлық секілді жалаққа үйреніп қалғанбыз, жалақ секілді түспейді. Бір 5-10 жылдан кейін өсімін алуымыз мүмкін. Осы турасын айтып өтсеңіз. Қанша жылда шамамен? Ол енді әртүрлі. Мысалы, Apple компаниялары 2000 COVID кезінде және пандемик кезінде өскен 800%-ға бір жылда. 800%-ға, иә. Meta, Facebook-тарыңыз 240-250%-ға өскен. Мысалы, Tesla-лар одан да жоғары өсті деген сияқты. Мысалы, NIO компаниялары 3000-4000%-ға дейін өсті. Қытайдың электрондық шығаратын, машина шығаратын. Деген сияқты әртүрлі өсімдер болады. Бұл жерде ең маңызды сізге дұрыс бағамен алып шыдау. Алу, өйткені кез келген акциялардың алатын және сататын бағалар, арзан бағалар деген болады. Мысалы, сіз базарға барғанда қымбат екен деп айтасыз ол бағасы. Сол сияқты бұларда да сондай бағалар болады. Арзан бағамен алып шыдасаңыз, сіз тезірек пайдасын көруіңіз мүмкін. Сіздің алған бағаңыз қымбатырақ болса, мүмкін сізге көбірек күту керек болады. Әртүрлі. Жылы уақыты ол әртүрлі болады деген. Түсінікті. Енді екі сұрақ туындайды менде. Яғни менің түсінуім бойынша акциялар геосаяси жағдайларға байланысты, әлемдегі саясатқа байланысты, індетке, пандемияға байланысты, яғни әсерін беріп отырады. Әрдайым. Ол дүние жүзінің болып жатқан барлық нәрсеге байланысты, инфляцияға байланысты, макро-микроэкономикаға байланысты, немесе жаңа үлкен-үлкен ірі жағдайларға байланысты, мұнайдың өсуіне байланысты,
барлығы әсер етеді. Яғни акцияларда әлемдік саясаттан хабардар болу керек. Үнемі біліп, оқып, жаңалықтар мен жаңалықтарды қарап отыру керек болады. Сол үшін жалпы командамен жұмыс жасайды. Мысалы, біз де қазір командамен солай жұмыс жасаймыз. Бір-бірімізбен ақпараттарды алысып, бір платформаның ішінде. Үнемі оқып отыру керек. Үнемі оқып отыру керек. Қазақша аударып, соны біз бірге бір-бірімізбен алмасып отырамыз. Келесі слайдқа көшегендеше. Трейдер деген кім? Ал, міне, қызық сұрақ. Бұл жерде сізге үш түрлі трейдердің үш түрін көрсеткім келді. Біріншіден, енді барлығымыздың білетін бұл position трейдер деп атаймыз, бұл инвестор. Ұзақ уақытқа жаңа өзіңіздің айтып отырған инвестор жасайтын адам. Немесе жұмысыңыздың сыртынан, мысалы сіз қазір журналистсіз, сіз жұмысыңыздың сыртынан азғантай қысқа уақытқа инвестор жасайсыз. Мысалы аласыз бірнеше күн, бірнеше аптаға ұстап сатып жүруіңізге болады. Көзіңіздің қырын салып жүресіз деген. Үшіншіден day trader, яғни күнделікті жұмыс ретінде толыққанды алып сатумен айналысатын адам. Түсінікті. Енді қараңыз. Трейдер қарапайым адам, яғни мен қайтадан, иә? Қанша қаражат көлемімен бастай аламын? Дәл андағы сұраққа мен келесі слайдтарда шығады, бір слайд дайындап қойдым, соны сіздерге сонымен түсіндірсем. Келесін көрсетсек ендеше, қымбатты көрермендер. Дәл бұл жерде жалпы трейдер инвестор болу үшін не қажет? Қандай қасиеттер негізі? Қасиеттер, жалпы не білім деген сияқты. Бұл жерде болғанда мен теориялық тұрғыда жазуға тырыстым. Біріншіден қаржылық сауаттылық, яғни жалпы инфляция деген не, ақша қалай өсіп түседі, біздің ақшамыздың құны түсіп қала ма. Биржа деген не, біліп тұруымыз керек бар терминдер. Техникалық анализ, фундаменталық анализ, сосын риск менеджмент, рискіні басқару, трейдинг стил деп отырғанбыз, сіз жаңағы қысқа уақытқа алып сатасыз ба, ұзақ уақытқа инвестиция жасайсыз ба деген алдын ала таңдап, дұрыс соған байланысты стратегия керек. Сосын трейдинг пландар. Қай жерден, қай бағадан алам, қай бағадан сатам, риск менеджмент. Енді осы жерде риск менеджментке өзім де қосқым келеді, енді сіздің де пікіріңіз сұрағым келеді. Енді көптеген фильмдерді көреміз, кинолорды көреміз, жаңа сіз айтқандай әлемде болып жатқан жағдайларға байланысты акция түсіп көтеріліп тұрады үнемі. Сондықтан да адам, трейдер психологиялық тұрғыдан сәл қалай айтсақ мықты болу керек, негізінен үнемі сәл жүрегі ауырып қалмау керек қой акция түскен кезде. Солай емес пе? Солай, дұрыс айтасыз. Бұл жерде жаңа трейдер деп қысқа уақытта алып сататын толық жұмыс ретінде алатын болсаңыз, егер сізге міндетті түрде психологиялық жағдайда мықты болу керек болады. Ал ұзақ уақытқа инвестиция деген ол негізі барлық адамның жасауға тиісті өз ақшасын дұрыс басқару. Ол бәрібір өседі. Бәрібір өсетін компанияларға салды. Соншалықты адамда білім жалпы болу керек, кез келген адамда. Түсінікті. Жалғастырайық. Бұл жерде мен жаңағы сұраққа жауап беруге тырыстым. Жалпы қанша ақшамен бастауға болады? Мысалы Ford компаниясының бағасы енді дәл қазір жағдайда кішкене өзгерістер болуы мүмкін, өйткені бұл презентейшн біраз уақыттың алдында жасалған. Жобамен Ford қазір 14-15 доллардың маңайында негізі. Барлығымыз Ford-ты білеміз. Бір акцияның бағасы. Бір акция бағасы. Coca-Cola қазір жағдайда бір 60 неше доллар. 54 жазылған. Бір 63-64 доллардың ары берісінде. NIO компаниясы 45, мысалы қазір жағдайда бір 18-19 долларға дейін құлап қалды. Қараңыз, сонда мынамен 45 долларды жасаған, қазір ол 18 долларда. Ол қайтадан 45-ке баратын болса, сізге 100% пайда алып келеді дейсіз. Енді бұл жерде мен көрсеткім келгені, жалпы сіз бір акцияда мысалы бастай аласыз. Егер сізге жай қызық болса, сосын 10 акция, 100 акция қанша ақшаңыз бар? Ал пайда табу үшін қанша акция керек? Пайда табу үшін бұл жерде барлығы пайыз. Сіз көп ақша салсаңыз, сол пайыздан жоғары ақша табасыз. Аз ақшадан аз табасыз дейміз. Мысалы, өйткені себебі барлығы пайызбен өлшеленетін болғандықтан, мысалы сіз 10% пайда көретін болсаңыз, мысалы 10 000 доллардан сіз 1000 доллар пайда көресіз, 1000 доллардан 100 доллар пайда көресіз. Түсінікті. Ендеше, қымбатты көрермендер, бір ғана акция сатып алып, биржада сауда жасауды бастауға болады. Енді бұл тақырыпты кәдімгідей сағаттап сөйлесу керек екен, немесе апталап, айлап, сізге барып тіпті сабақ алуға да болады бұл тұрғыда. Енді қымбатты көрермендер, бір сәл қызықтырдық деген ойдамыз. Бұл енді біздің тарапымыздан қаржылық сауаттылықты арттыру басты мақсат. Биржа деген не, трейдинг деген не, мұнда үйренгеннен қалай айтсақ болады, бір жаманшылық көрмейсіздер. Сондықтан да мейманымызды арнайы шақырдық. Думан Ерқанат, сізге алғыс білдіреміз. Осылай біздің көрермендеріміздің қаржылық сауаттылығын сәл де болса арттырғаныңыз үшін.